Талдықорғандағы журналист Сандуғаш Дүйсенова жеке өмірге қол сұқпау және дербес дерек пен оларды қорғау туралы заңнаманы бұзу бабы бойынша айыпталып, 8 сағат изоляторда болғанда қандай қорлық көргенін айтып берді. Олай ақ тексересаңыз шедеуім жоқ шешіліңіз деп. Қараңызшы, криминалист маған камерамға қорып түсірді ма? Еще ана следователдің кабинетінде желке жағында үлкен камера тұр. Жаңа кабинетте түсіріп отқан начальниктің камерасы. Начальник біздің полицияның еркек. Облыстың полициясының еркек, представляете, да? Мен тұрдай жалаңаш шешіндірді. ИВС-қа барып қамады кәдімгідей, бүкіл қолымдағы затымды алды, ішкемді тағы тартып алды. Оказывается, біз ғой мен кіргізбейді екен, өйткені асылып қалады екен ана жерде. Концлагерьді көрсетеді ғой, кеудемді жауып, барып кірдім камераға. Не хотели меня унизить? Мен шешем тірі, мен бауырларым бар, қызы немерелерім, күйеу балаларым бар. Ертең бұл видео басқа жақта шыға қалмайды деп кімге оған кейбір... Ал Жетісу облыстық полиция департаменті журналисті заңның талаптарына сай тексердік дейді. 11 тамызда соттың санкциясымен сотқа дейінгі тергеп тексеру аясында азаматшаны жеке тінту жүргізілгенін хабарлаймыз. Жеке тінту рәсімі тергеуші, криминалист және екі куәгердің қатысуымен қылмыстық процестік кодексінің талаптарына қатаң сәйкес жүзеге асырылды. Осы тергеу әрекетін жүргізу кезінде ғылыми-техникалық құралдарды қолдану міндетті делінген Жетісу полициясы хабарламасында. Сондай-ақ оны жеке тінту нәтижесінде тыйым салынған заттар табылмаған. Қаз 365 KZ парақшасына жазылыңыздар.